Сәлем достар, бүгін сіздермен оразгүл осындай өте керемет болып шығатын қуырдақ тағамын бірге жасайтын боламыз. Ең алдымен менің YouTube каналыма тіркеліп, лайк, комментария басып кетіңіздер. Бізге керегі пияз, картоп және де ет. Пиязымызды осылай жақсылап турап аламыз. Етті өз қалауларыңыз бойынша қолдансаңыздар болады. Пиязымыздың барлығын осылай турап алып, келесі кезекте етімізді турап алатын боламыз. Етті тұздаған болсаңыздар, 2-3 қайтара жақсылап жуып алсаңыздар, сонда тұздың дәмі кететін болады. Мендегі еті жылқы еті. Осылай етіміздің барлығын турап алып, келесі кезекте картошкаларымызды турап алатын боламыз. Картошкаларды үлкен-үлкен етіп тураймыз. Сол кезде біздің картошкаларымыз езілмейтін болады. Осылай картошкаларымыздың барлығын үлкен етіп турап алатын боламыз. Осы кезде қазанымызға майымызды құйып қыздырып қоямыз. Қызып тұрған майымызға етімізді салып, жақсылап қуырып алатын боламыз. Бұлай етіміздің барлығын салып, араластырып қуырып аламыз. Егер де бауыр салатын болсаңыздар, бауырды бірден етпен бірге қосып салмаңыздар. Етті қуырып болғаннан кейін қоссаңыздар болады. Қуырып болғаннан кейін бетін 5-10 минутқа жауып қоямыз. 5-10 минуттан кейін ашатын боламыз. Бізде еттің суы шығады, осылай көпіріп, осы суы тартылып болғаннан кейін пиязымызды салатын боламыз. Сол кезде біздің қуырдағымыз өте дәмді болып шығады. Жақсылап араластырып қуырамыз. Қайтара жауып қоямыз. Бізде етіміз 15-20 минут қуырылғаннан кейін осылай суы тартылып, әдемі болып шығады. Сол кезде туралған пияздарымызды салып, пиязымызды да жақсылап қуырып алатын боламыз. Осылай пияздарымыздың барлығын бір кертке етіп жақсылап қуырамыз. Қуырып болғаннан кейін үстіне картошкаларымызды салатын боламыз. Осылай картошкаларымыздың барлығын рет-ретімен біркелкі етіп салып, араластырып аламыз. Осылай барлығын біркелкі етіп араластырып болғаннан кейін тағамның үстінен үйдегі бар дәмдеуіштерді салатын боламыз. Лавровист приправа, қуырдаққа арналған приправалар бар. Солардың барлығын салып араластыратын боламыз. Мен тұз салған жоқпын, етім тұздалғаннан кейін. Дәмдеуіштерді салып болғаннан кейін тағы да қуыратын боламыз. Осылай араластырып болғаннан кейін бетін 5-10 минутқа жауып қоямыз. 5-10 минуттан кейін ашып, кішкене қозғап, көп қозғай берсеңіздер де картошкаларыңыз езіліп кететін болады. Осылай қуырып болғаннан кейін үстіне керек мөлшерде суымызды құйып 15-20 минутқа дымдап қоятын боламыз. Көріп тұрғандарыңыздай біздің тамағымыз дайын. Еті деген жұп-жұмсақ, картошкасы да өте жұмсақ болып шықты. Дәмі деген керемет. Сіздер де жасап үйдегілерді қуантыңыздар. Видеом ұнаса лайк, комментария қалдыра кетіңіздер және каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Алдағы уақытта көптеген рецепттермен бөлісетін боламын.